80 жылдық белесті бағындырған журналистика саласының ардегері Өтеген Жаппарханды Қызылорда телеарнасының ұжымыда құттықтап, шаңырағына барды, ел ақсақалын ардақтап, сый құрмет көрсетті. Олын ұяға, қызын қияға қондырған қарт қаламгер бүгінде қара шаңырақтың мәуелі бәйтерегі. Саналы ғұмырын журналистика саласына ардаған ардазымат өз заманында қара қылды қақжырған турашыл тілші ретінде елге танылды. Қарымды журналист редакцияға келген талай жас тілшілерге жол бағыттап ұстаз атанды. Сондай-ақ Өтеген Жаппарханды республикалық облыстық баспасөз басылымдарының белді тілшісі ғана емес, аймақты телерадио саласының қалыптасуына, өркендеп дамуына сүбелі үлес қосты. Осынау мерейлі 80 жасқа толған ел ақсақалын облыстық телеарнаның басшысы Жақпар Қарабала бастаған ұжым ардақ қазақы салт дәстүрмен иығына шапан жауып, айрықша сый құрмет көрсетті. Журналистиканың барлық сатысынан өткен кісі, аудандық газеттен бастап, облыстық, республикалық газеттер, радио, телевидение саласына да араласып тұрады. Барлық жанрда жазып келген. Енді мына өз өмірінің 80-ші белесінде тұрған Өтеген ағаға алдағы уақытта үлкен табыстар тілейміз.